Алматыда Виктор Храпуновтың сыбайластары деп танылған айыпталушы жазадан босатылуы мүмкін. Бүгін алдын ала сот тыңдалымы болды. Қылмыстық кодекстің 1997 жылғы редакциясында егер қылмыс жасаған сәттен бастап 5 пен 15 жыл аралығында мерзім өтсе, іс тоқтатылуға жатады деп көрсетілген. 9 айыпталушының адвокаты осыны негізге алып, судьяға бір ауыздан талап арыз жолдады. Сот залынан оралған Ришат Асқарбекұлы сабақтайды. Барлығы 12 адамға қылмыстық кодекстің бірнеше баптар бойынша айыптар тағылған. Олар ұйымдасқан қылмыстық топ құру, сыбайластық және өзгенің сеніп тапсырған мүлкін иелену және парақорлық баптары негізінде жауап беріп жатыр. Алматының экс-әкімі Виктор Храпунов, оның зайыбы Ләйла Храпунова мен күдікті Аяр Ілиясовтар шетелде бой тасалап жүр. Сондықтан бұл үшеуі сырттай сотталады. Қалған 9 айыпталушы бүгінгі сот тыңдауына өз қорғаушыларымен бірге келіп қатысты. Сотталушының негізгі бөлігі қылмыстық кодекстің 235 бабы 3 бөлігімен, яғни қылмыстық топ құрып, оны басқарумен айналысқан үшін айыпталады. Өз қызметін асыра пайдаланумен бірге қылмыстық кодекстің 176 бабы А, Б тармақтарымен атап айтқанда, өзгенің сеніп тапсырған мүлкін талан-таражға салу қылмыстары көптеп кездеседі. Осындай жолмен ірі көлемде қаражат жымқырған. Сотталушылардың арасында Виктор Храпунов қаланы басқарып тұрғанда жер, құрылыс және кәсіпкерлік саласына жауапты бұрынғы басқарма басшылары бар. Биыл 71 жасқа келген Яков Зайс әкімнің орынбасары, Абай Сапаров жер қатынастары басқармасының жетекшісі, ал Ғабиден Қайым Сұлтанов құрылыс саласын басқарған еді. Соңғысының ұлы Әлібек Қайым Сұлтанов 2009 жылы қаланың орталығында 3 студенттің өліміне себепкер болған үшін 7 жылға сотталған. Ал экс-әкімнің оң қолы болған Яков Зайс есін жоғалтқанын айтты. Бұл істің бәрі осыдан 15-20 жыл бұрын болды. Мені осыдан 10 жыл бұрын көлік қағып кетті. Содан бері есімді жоғалтып, жадымда көп нәрсе сақталмаған. Сондықтан тағылған айыптардың кейбірін ғана мойындаймын. Өзге сотталушыларда тергеу барысында тағылған айыптарды ішінара мойындайтындарын айтты. Ал 9 сотталушының қорғаушысы судьяның атына талап арыздарын жолдады. Онда қылмыстың ауырлығына байланысты 5, 10 және 15 жыл бұрын жасалған қылмыстар кешіріліп, іс тоқтатылуы керек. Соответственно с уголовным кодексом, қылмыстық кодекстің 1997 жылы жарияланған редакциясына сүйенсек, менің қорғауымдағы азамат жасады делінген қылмыстың уақыты өтіп кеткен. Оған тағылған айыптағы эпизодтар 2003 жылы деп көрсетілген. Орташа ауыр дәрежедегі қылмыс жасаған адамға қылмыстық іс тек 10 жыл өткен соң қозғалса, күдікті жауапкершіліктен босатылуы тиіс. Мемлекеттік айыптаушы бұл талап арыздардың уақытынан бұрын берілгенін алға тартты. Оның айтуынша басты сот талқылауы әлі басталған жоқ, сол себепті қолдамаймын деді. Сот қазысы сотталушыларды қылмыстық жауапкершіліктен босату туралы талап арыздың жауабын алдағы басты сот талқылауында айтуы тиіс. Оған дейін судья үзіліс жариялады. Келесі процесс 31 тамызға белгіленді. Ришат Асқарбекұлы, Медет Исапанов, Астана телеарнасы, Алматы.